мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев премьер министрді қабылдады алихан смаиылов президентке еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы мен екі жылға арналған республикалық бюджет жөнінде есеп берді оның сөзінше биыл елдің жалпы ішкі өнімнің өсімі 4 пайыз ал мұнай бағасы барреліне сексен бес доллар болады деп болжанып отыр бұдан бөлек премьер шағын және моноқалаларды дамытып ауыл ел бесігі жобасын іске асыруға елді мекендерді газбен жылумен қамтуға сондай ақ әскерді жаңғыртуға қосымша қаражат бөлу көзделіп тғанын айтты ал президент осы шаруалардың іске асуын және бюджеттің уақытылы игерілуін қатаң бақылауда ұстауды тапсырды